Бүгінгі матчтың үздік сәттері. Намат ойыншылары бірінші болып шабуылға шықты. Олег Бойко. Осы бір бірінші шабуылда есеп ашты. Каратаев қайтара алмады, қапы қалды. Мінекей тағы да қайталап көрейік. Бойко тура қақпаның жанында табыла кетті де, шайбаны қақпақ бақыттап жіберді. Станислав Александровтың көмегімен есе башты. Гусейнов, Муса Гусейнов. Және есепті теңестірген Никита Потапов. Шап пас ұсынды. Тура. Сәл ғана бір орын болған. Бос шет. Байеркинмен қақпаның жаны. Сол жерге төп бетер сұрды. Кезекті шабуыл. Және Диас Гусейнов. Екі де бір. Екінші голдың авторы. Түсінспеушілік болып қалды. Қақпа маңында Марков. Және осы жерден Гусейнов. Келесі шабуыл. Ойыншылар қақтырысқан сәті. Олег Бойко дубль. Автор атанды. Михнинің көмегімен. Және Каратаев қайтара алмады. Кезекті шабуыл. Жарақат алған жоқ. Абырой болан барлығы дұрыс. Осы жерде Владимир Волков өте жақсы шабуыл ұйымдастырған, алайда соңғы сәтте сәттілік жетіспеді. Қалай сөйлеймін. Бұл тұста әдемі гол салған Теміртау ойыншысы. Тағы да қайталап көрейік. Шульга. Байеркин қайтара алмады. Ал үшінші голдың авторы Валерий Нероев. Екінші гол сол жақ қапталдан, үшінші гол оң жақ қапталдан. Жойқын соққына қайтара алмаған. Және Намат ойыншысы Артур Гатиятов жерді командасына үлесін тигізді. Батыр Марқабаев пен Гатиятов қосылайша голды тойлайды екен. Және Гатиятов Киселев пен бірге ойнап жатыр. Бұл енді Росляковтың голы. Есепті теңестірген сәті. Бірінші мүмкіндікте қайтарды. Екінші кезекте шайбасы қақпадан табылды. Рунов. Оған қарсы күштік әдіс. Киселев. Орфоменко. Каратаев қайтарды. Кезекті сәт. Гусейновтың алыс бұрышқа бақыттаған шайбасы. Бұл жерде де Гусейнов өте қауіпті соққы жасады.
кезекті сәт. Нгатиятовтың көмегімен. Пелевин жеңіс голын салды. Команданың капитаны өте салқынғанды Жойқын соққы есі командасына жеңіс сыйлады. Және Номад командасы жеңіске жетті. Кеше және бүгін Теміртау жұмынан басым түсті. Статистикаға назар аударайық. 16-18 соққылар бойынша шайбаға таласта 22-38. Айып бойынша 12-4. Теміртау дисциплина жағынан жалпы өте жақсы. Және бүгінгі есеп 5-4. Номад Нұрсұлтан жеңіске жетіп отыр.